Алматы халықаралық әуежайына әлемдегі ең үлкен Ан-225 Мрия жүк таситын ұшағы келіп қонды. Қытайдан Польшаға бағыт алған алып ұшақ Алматы әуежайына жанармай құю үшін аялдаған. Тілшіміз тарқатады. Алматыда бүгін күн жаңбырлы, соған қарамастан аңызға айналған алып ұшақ Алматы әуежайына аман-есен қонды. Айта кетейік, әу баста Украинадан Қытайға бағыт алған алып ұшақ бір күн бұрын Алматы әуежайына жанармай құю үшін тоқтаған болатын. Коронавирус инфекциясымен күресте қажетті медициналық құрал жабдықтарды тиеген ұшақ Қытайдың Цзиньцзян әуежайынан көкке көтеріліп, қайтар жолда Алматы әуежайына тағы да аялдады. Алматы халықаралық әуежайында кез келген көлемдегі әуе кемесін қабылдаған мүмкіндік беретін 2-3 қону жолағы бар. Сонымен қатар А380 ең үлкен жолаушылар ұшағы да қона алады. Қазір келіп қонған ұшақ 600 тоннаға дейінгі салмақты қозғалтуға болатын тұраққа тоқтады. Сағатына 850 шақырымды артқа тастайтын алып ұшақ бір мезетте 200 тонна жүкті тасымалдай алады. Қанатының ұзындығы 88 метр, ал салмағы 250 тонна. Киевте жасалған Ан-225 ұшағы алғаш рет әуеге 1988 жылдың 1990 айында көтерілген. Әлемде мұндай ұшақ әзірге біреу ғана. Бұл алып ұшақтың 2018 жылдың күзінен бергі алғашқы сапары. Аса қажетті жағдайда ғана әуеге көтерілетін алып ұшақ белгіленген кесте бойынша ертең 14 сәуір күні Польшаның Варшава қаласына жетуі тиіс. Гүлжан Көленқызы, Айдар Абдешев, хабар 24, Алматы.